Қазақстандық «Мәриям» фильмі Францияның Везуль қаласында өткен Азия киносының халықаралық фестивалінде гран-при иеленді. Кинофестиваль тарихында алғаш рет бас жүлде әйел адамға алматылық режиссер Шарипа Оразбаеваға бұйырып отыр. Жеңімпазды алғашқылардың бірі болып Франциядағы Қазақстан елшілігінің өкілдері құттықтады. «Мәриям» Шарипаның алғашқы толық метражды фильмі. Режиссер оны өз қаржысына түсірген. Туынды 4 баласын жалғыз өзі өсірге мәжбүр болған әйелдің шынайы оқиғасы желісінде түсірілген. Ең қызығы, Меруерт Саббусинова онда өзін өзі ойнаған. Везуль қаласындағы фестивальден кейін фильмге француз кино дистрибьюторлары қызығушылық танытқан. Енді отандық туынды әлемнің түрлі елдеріндегі кинофестивальдердің конкурстық бағдарламасына қатысады. Осыдан кейін биыл Франция кинозалдарында көрсетілуі де мүмкін.